Ақтөбеде кәсіпкерлер палатасында қоғамдық қабылдау өтті. Бұл шараны кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесі прокурормен бірге жүргізді. Жаңа жылға тартудан шымкенттік монополистер шет қалмады. Олар тарифтердің төмендегенін айтып, сүйінші сұрады. Солтүстік Қазақстан облысы орталығында қайырымдылық шара өтті. Жергілікті қайырымдылық қор даму ауытқылары бар балаларға арналған мерекелік шара өткізді. Ақтөбеде кәсіпкерлер палатасында қоғамдық қабылдау өтті. Бұл шараны кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесі прокурормен бірге жүргізді. Лидия Святкина бір ғимараттың бір бұрышын жалдап, сол жерде шағын кондитерлік цехының жұмысын жүргізген 2007 жылы осы үшін лицензия алады. Ал 2012 жылы кәсібін тоқтатып, лицензиясын мемлекеттік кірістер басқармасына тапсырады. Лицензия тапсырылды деген салықшылардан анықтама құжатта бар, алайда лицензия мемлекеттік кірістер басқармасында жоғалып кеткен. Бірақ басқармадағылар, я бізге тапсырмадың, я өзің жоғалтып алдың деп, бар кінәні Лидия Святкинаның өзіне арта салған. Онымен қоймай, жеке кәсіпкерден ірі көлемде айыппұл өндіріп алған. Ежедневно начисляла сумму 700 тенге в день. Айпыл күн сайын 700 тенгеге өсіп отырды. Ақыры лицензияның жоғалғаны жөнде хабарламаны газетке өзім жариялаттым. Хабарлама жарияланды, айыппұл салуды тоқтатыңдар деп салып басқармасына хатта жаздым. Өмір айда өсімпұлмен жиналған айыппұлды өтедім. Жағдайын әйел бүгін прокурормен кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесінің мүшелеріне айтты. Кеңес көмектесетін болды. Ғана қабылдаған кәсіпкеріміз лицензиясы алған лицензиясын 12 жылы тапсырған, бірақ оған қарамай біздің налоговый комитетіміз ол кісілердің үстіне біраз айыппұл салып, соны төледейтін көрінеді. Біз айтамыз, ол егер 12 жылы сіз тапсырып, яғни оның қолында қағазы бар тапсырды деген, ол енді дұрыс емес деп. Бұл мәселені қазір мына сотта қаралып жатыр дейді. Сотқа біз өзіміздің уәкілімізді жібереміз, юристерімізді жәрдем беруге. Одан кейін біз мына облыстық прокуратурамен келіскен шартымыз бар. Жаңа жылда бір екі жақтың бірге отырып өткізетін советіміздің отырсын. Сол советке алып шығып, жалпы осы көп осындай сұрақтар бар, соны шешкіміз келеді. Жыл басынан бері облыстық кәсіпкерлер палатасына 300-дей кәсіпкер осындай мәселелер бойынша көмек сұрап келген. 50% оң шешілді, қалғандары қаралып жатыр. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесінің биылдыққа 11 отырысы өткен. 22 адам қабылдауда болып, көтерілген мәселенің 76% шешімін тапты. Жаңа жылға тартудан шымкенттік монополистер шет қалмады. Олар тарифтердің төмендегенін айтып, сүйінші сұрады. Тарифті төмендетуге келгенде жылу берушілер жомартық танытыпты. Жеке тұтынушылар үшін тариф құны 18,91%, ал заңды тұлғаларға 10% арзандатылыпты. Бірақ әкімдікпен келісе жүргізіп, бюджеттік мекемелердің төлемін өзгерсіз қалдырған. Сондай-ақ, су ресурстар маркетингі ешкімді бөліп жармай, жеке және заңды тұлғалар үшін су бағасын 10% түсірді. Тарифті төмендетуде қаталдылық танытқан көгілдір отын таратушылар болып тұр. Олар тариф құнын бар болғаны 5-8% ғана арзандатқан. Қазіргі таңда басшысы жаңадан келді. Қазіргі таңда колл-центр ашайын деп отыр, жұмысты жақсартайын деп отыр. Бағанағы показанияны телефон арқылы, электрондық почта арқылы телефонмен хабарласып показания беру, сондай жұмыс жүргізіліп жатыр. Ол маған уәде беріп отыр, осы 2 айдың ішінде осы жұмысты дұрыстаймын деп. Мына түсіп отқан арыздарды азайтып, халықпен осылай жұмыс істейміз деп осы мәселе бойынша біз келістік. Айтпақшы, тұтынылған табиғи отын үшін заңды тұлғалар мен бюджеттік мекемелер ескіше есептеледі. Ал жарық 6-8% арзандаған. Айта кету керек, бұл монополистке тұтынушылар тарапынан реніш көп. Дифференциалды бағаны қайта қарасын дейді. 70 киловатт ол кезінде бекітілген кезде комиссия құрылып, әкімат бар, бағанаға общественное объединение дейміз, қаланың тұрғындары, партия бар, бәрі не істеп, сол кезде шешім қабылданған 70 киловатт. 70 киловатт өзгерсіз қалды. Енді ол кезде әртүрлі, ол қанша жыл уақыт өтті, түрлі бытовой техникалар көбейіп жатыр. Ондай ұсыныстар түсіп отыр, біз ол мәселеге қарауға дайынбыз. Қала әкімдігінің мәліметіне сай, қатты тұрмыстық қалдық шығару құны 12%, лифт 10, ал КСК-ның қызметі 11% дейін арзандапты. Осылайша, шымкенттіктер коммуналдық қызмет бағасының арзандауы есебінен бір жылда
4 миллиард теңге үнемдейтіні анықталды. Солтүстік Қазақстан облысы орталығында қайырымдылық шара өтті. Жергілікті қайырымдылық қор даму ауытқылары бар балаларға арналған мерекелік шара өткізді. Ерекше қажеттіліктері бар балаларды бейімдеуге арналған бірлестік қаламызда 12 жыл өз жұмысын атқаруда. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арнап, олар жаңа жылдық мерекелерді жыл сайын ұйымдастырады. Бұндай шаралардан бөлек ұйым даму ауытқулары бар балалар мен ересектерге арнап түрлі үйірмелер ашқан. Сегодня общественное объединение «Дон Север». Біз мұндай шараны 11 рет өткізіп жатырмыз. Дәстүрге айналған рәсім ғой. Солтүстік Қазақстан облысының жұмыспен қамту орталығының, біздің демеушілердің және еріктілер клубының арқасында бұл шара жыл сайын жүзеге асып жүр. Балаларға арнап қойылым, би кеші және сыйлықтар дайындалған. Жалпы балалар мен оның ата-аналарына жаңа жылдық мереке ұнайды деп ойлаймыз. Іс-шараның басты мақсаты мүмкіндігі шектеулі балаларды қоғамға біріктіріп, мәдениет пен шығармашылыққа баулу. Мүмкіндігі шектеулі балаларға қатысты теріс стереотиптерді жеңу болып табылады, дейді Адон Сервер қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Маған жаңа жыл мерекесі ұнайды. Мен мұнда анаммен жыл сайын келем. Бұндай мерекеде әрдайым жақсы сыйлықтармен, жақсы көңіл күймен үйге қайтасын. Ал ұйымда мен тоқимын және тігін тігемін. Маған өте ұнайды. Жаңа жылдық бағдарламада ұйымдастырушылар балаларға арнап қойылым, би кешін, тәтті тағамдар мен сыйлықтар әзірлеген. Сонымен қатар Адон Сервер қоғамдық бірлестігіне кешті ұйымдастыруға қамқор еріктілер клубы көмектесті. Мы с ребятами ежегодно. Мұндай іс-шараларға біз студенттермен жыл сайын қатысамыз. Бүгінгі шараға жалпы 12 студент қатысады. Балаларға арнап біз би және әндер дайындап келдік. Жалпы шараға 120 адам жиналды, балалар мен олардың ата-аналары. Адон Сервер қоғамдық бірлестігінің қамқорында жалпы 80 адам. Олардың жасы 1,5-нан жоғары болып келеді.